Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Қазақ тілі пәні бойынша кезекті бейне сабағымызды ұсынамыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы пәннің силабусына сәйкес сәулет, қала құрылысы және тұрғын үй деп аталады. Алдымен мына сөздер мен сөз тіркестеріне назар аударыңыздар. Бұл сөздер мен сөз тіркестері бүгінгі біздің сабағымыздың белсенді лексикасын құрайды. Осы сөздердің ішінде сіз үшін таныс емес, немесе мағынасын ұмытып қалған сөз болса, дәптеріңізге жазып алыңыз. Мысалы, дуал дейтін сөзді білмеуіңіз мүмкін. Дуал дейтін бұл үйдің айналасын қоршап қоятын құрылғы, аула дейміз бе. Ол әдетте балшықтан соғылады. Соны дуал деп айтамыз. Үйдің жан-жағын қоршап қоятын аула. Келесі сөз, мысалы, күмбез сөзін есіңізге түспеуі мүмкін, ұмытып қалған болуыңыз керек. Күмбез бұл мынау архитектуралық құрылыс өнерінің бір термині. Күмбез деп үйдің төбесінің шатырын айтамыз. Бірақ ол біздің ұғымымыздағы шатыр емес. Бұл, мысалы, есіңізге түсіріңіз, өзіңіздің қалаңызда мешіттер бар. Сол мешіттердің төбесін күмбез көмкеріп тұр. Немесе өзіңіз жақсы білетін Қожа Ахмет Яссауи кесенесін, Арыстан баб кесенесін есіңізге түсіріңіз. Соның төбесіндегі тұрған шатырын күмбез деп айтамыз. Бұндай күмбез қазіргі архитектуралық ғимараттарда көп қолданылады. Нұр-Сұлтан қаласындағы, мысалы, президент отыратын, президент әкімшілігі орналасқан ғимаратты есіңізге түсіріңіз. Оның төбесінде де күмбез. Күмбез дейтін осындай құрылғы. Тағы да қандай басқа да сөздер таныс емес сіздерге, немесе мағынасын ұмытып қалғансыз, дәптеріңізге жазып, есіңізге түсіріп, түсіндірмесін қасына жазып қойыңыздар. Келесі ой түрткі сұрақтар. Мына сұрақтарға назар аударыңыз. Сәулет өнері туралы не білесіз? Сәулет өнерінің құндылығы неде? Заманауи сәулет өнерінің қандай ерекшелігі бар? Тарихи ғимараттарды сақтап қалған дұрыс па, не себепті дейтін төрт сұрақ беріліп отыр. Бұл сұрақтарға жауап беру кезінде мынандай мәселелерді есіңізде ұстаңыз. Сәулет өнері дейтін не ол жалпы? Өнердің басқа түрлерінен, мысалы, музыка өнерін білесіз сіз, иә? Сурет өнерін білесіз. Біздің алдындағы сабақта өткен біз қазақтың ұлттық өнерін, айтыс өнерінен, би өнерінен, шешендік өнерден айырмашылығы не? Өнердің басқа түрлерінен айырмашылығы қандай? Осы туралы нәрсені айтуға тырысыңыздар. Сәулет өнерінің құндылығы неде? Неліктен құнды? Бұрын сәулет өнерінің қандай түрлері болған? Қазір қандай түрлері бар? Бұрынғы сәулет ескерткіштермен, мысалы, Қожа Ахмет Яссауи ескерткішімен қазіргі заманғы сәулет өнерінің ескерткіштері, мысалы, сіздің қалаңыздағы мешіт құрылысы. Не айырмашылығы бар екеуінің? Құрылысында, материалында, оны салуда қолданылатын құрал жабдықтар, технология жөнінде, яғни қандай айырмашылықтары бар екенін байқауға тырысыңыз, және соны түсіндіріп айтуға тырысыңыз. Келесі соңғы сұрақ, тарихи ғимараттарды сақтап қалған дұрыс па? Иә десеңіз, себебін түсіндіріңіз. Жоқ десеңіз, оның да себебін айтуға тырысыңыз. Келесі тапсырма. Мына кішкене шағын мәтін беріліп отыр сіздерге. Соғысы мәтінді оқыңыздар. Мәтінде сіз үшін жаңа сөз болса, оны дәптеріңізге жазып алыңыз. Мысалы, бірінші абзацта саз өнері дейтін сізге таныс емес сөз болуы мүмкін. Саз дейтін әуен, әуен дейтін музыка. Және соңғы абзацта асты сызылған ескерткіштер, зәулім ғимараттар, мешіттер, сарайлар, завод құрылыстары, білім үйлері, театр, сауда және ойын сауық орындары, мейрамханалар, тұрғын үйлер дейтін сөздерді көріп тұрсыздар. Асты сызылған сөздер. Осы асты сызылған сөздер бойынша өз қалаңызда осы сөздерге сәйкес қандай құрылыстар бар?
қандай заттар бар, соны дәптеріңізге жазыңыз. Мысалы, Нұрсұлтан қаласында тұратын болсаңыз, ескерткіштер деңізді қасына жазып қойыңыз. Мысалы, Кенесарыға орнатылған ескерткіш. Ол Есіл өзенінің жағасында орналасқан. Келесі Бауыржан Момышұлына орнатылған ескерткіш. Ол Бауыржан Момышұлы даңғылының бойында орналасқан. Деген сияқты әр қайсына, асты сызылған сөздердің әр қайсына 2-3-тен мысал жазыңыз. Өзіңіздің әр қайсыңыз өзіңіздің қалаңыз бойынша. Келесі мына мәтінді оқыңыздар. Осы мәтінмен жұмыс жасайсыздар. Қазақстандағы сәулет өнері. Қазақстан жерінде құрылыс салу жоғары палеолит дәуірінде пайда болды. Бұл дәуірден ортасында дөңгелек ошағы бар, тастан немесе топырақтан қаланған, аласы қабырғалы, төбесі сырықтармен жабылған алғашқы тұрғын үйлердің іздері сақталып қалған. Қола дәуірі тұрақжайлары тұрғын және шаруашылық бөлігі болып, қоршаумен екіге бөлінген тік бұрышты жер кепелер тобынан құралды. Кейіннен дөңгелек пішінді үйлер, оның ішінде жиналмалы киіз үйлер, төбесі түйе тайлайтып жабылған тік бұрышты құрылыстар, қыстаулар пайда болды. Ерте орта ғасырларда отырықшы халықтардың тұрғын жайларын жоспарлау құрылымы өзгерді. Ежелгі бекініс қалалардың орнына нығайтылған бекініс үйлер пайда болды. Кейіннен олар қамалдарға айналды. Қамалдардың айналасына немесе бір жағына Шахиристан деп аталатын қалалар салынды. Олар бірнеше қорғаныс дуалдарымен қоршалды. 9-10 ғасырларда Қазақстанда бүкіл Орта Азиядағы сияқты зор сапалық өзгерістер болды. 11-12 ғасырларда ол гүлдену шегіне жетті делінгені. Мінекей ненің мәтін өте көлемді мәтін, ішінде мәліметтер өте көп. Бұл мәліметтер сіздерге таныс, қыздар жігіттер. Сіздер мектепте Қазақстан тарихын оқығансыздар. Бұл мәліметтер сіздерге мектептен таныс мәліметтер. Осы мәтінді оқып шығыңыздар, ішінде таныс емес сөздер бойынша сөздікпен жұмыс жасап, дәптерлеріңізге көшіріп, аудармасын жазып қойыңыз. Мінекей соған байланысты шағын, осы мәтінге байланысты шағын сөздік беріліп отыр. Егер осы сөздер таныс емес болса, сіздерге дәптеріңізге жазып, сөздік дәптеріңізді толықтырып қойыңыз. Енді осы мәтін бойынша тапсырмалар орындаймыз. Мәтін бойынша 6-7 сұрақ дайындаңыз. Яғни сұрақ құрастырыңыз мәтін бойынша. Тек сауатты сұрақтар құрастырғандарыңызды қалайын. Өте оңай сұрақтар құрастырмаңыз. Келесі тапсырма, мәтінге жоспар құрыңыз және мазмұнын айтуға дайындалыңыз. Келесі тапсырма сіздерге, бұл аудиторияда орындалған тапсырма болатын. Мына сілтеме бойынша бейне сюжет бар. 2 минуттық. Сол бейне сюжетті мұқият қараңыздар. Бейне сюжеттің мазмұнын айтып бересіз. Бейне сюжет не туралы, не айтылған, оның ішінде қандай мәлімет берілген, сол туралы ауызша айтасыз және осы қараған сюжетіңіз бойынша 2 оңай, 2 қиын сұрақтар дайындайсыз. Оңай сұрақ, қиын сұрақ дегенді білесіздер сіздер. Біз бұлай жұмыс жасағанбыз осыған дейінде. Оңай сұрақ дейтініміз мәтінде, жаңағы сізде қараған сюжетіңізде жауабы бар сұрақ. Яғни жауабын соның ішінен тауып алуға болады. Қиын сұрақ дейтініміз мәтінде жауабы, қараған сюжеттің ішінде жауабы жоқ, бірақ осы тақырыпқа байланысты сұрақ. Осындай 4 сұрақ дайындап, дәптерлеріңізге жазып қойыңыздар. Сұрақты құру, сұрақты қою сауаттылықтарыңыз тексеріледі. Енді мынау тапсырма, бұл да аудиторияда орындаған тапсырма болатын. Бұл ойын сабағы. Бұл сіздің өзіңіздің қалаңызда орналасқан ғимараттарды қаншалықты білесіз сол туралы. Мен қазір жұмыстың үлгісін көрсетемін. Соған байланысты өзіңіздің қалаңызда орналасқан 2 ғимаратты жасырып көріңіз. Бұндай ойын мектепте жүргенде ойнаған шығарсыздар, ойнамасаңыздар.
қараңыздар, бұл не береді бізге? Бұл біздің өзіміз, әрқайсыңыз өзіңіз орналасқан қалада, өзіңіз тұрып жатқан қаладағы әдемі ғимараттарды, қаншалықты тани алатындығыңызды, жалпы өзіңіздің қалаңызды, қаншалықты білетіндігіңізді көрсетеді. Мен Нұр-Сұлтан қаласы бойынша, еліміздің астанасы Нұр-Сұлтан қаласы бойынша қазір сурет жасырам. Сіздер өздеріңіз, өзіңіздің қалаңызда орналасқан екі ғимаратты осылай жасырып көріңіз. Мысалы, қараңыздар, сіз қасыңыздағы жолдасыңызға мынандай нәрсе көрсетесіз. Мынау ненің суреті? Қай ғимарат деп ойлайсыз? Бұл Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан ғимараттардың бірі. Мынау не? Қай ғимарат? Егер қасыңыздағы жолдасыңыз тапса, табады, таппаса, келесі суретті көрсетесіз. Ал, енді түсінікті болды ма? Қандай ғимарат бұл? Түсінікті болмаса, тағы да одан да үлкенірек көрсетесіз. Енді түсінікті болған шығар, иә, мысалы. Енді түсініксіз, әлі таппай отырса сіздің жолдасыңыз, онда мына ғимаратты көрсетесіз. Енді бұны көрсетсеңіз, Нұр-Сұлтан қаласында тұратындардың барлығы табуы мүмкін. Бұл Қазақстан концерт залы, мысалы, мінекей. Қазақстан концерт залы. Осындай етіп өздеріңіздің қалаларыңыз бойынша, қалаларыңыздағы ғимараттар бойынша жасырын суреттер әзірлеңіз. Келесі грамматикалық тапсырма. Бұл сіздерге қайталауға арналған, бұны сіздер білесіздер. Өзіңіз мынаның ішінен екі етістік таңдап алыңызды, мына тапсырма бойынша дәптерлеріңізге жазыңыз. Мысалы, білмеймін, қайсысын алайық? Өткізу дейтін етістікті алайық. Өткен шақта жазыңыз. Кез келген жақта, мысалы, сіз өткіздіңіз. Өткізгенсіз. Осы шақта өткізіп отырсыз. Өткізіп жатырсыз. Немесе өткізіп жүрсіз. Келер шақта өткізесіз. Өткізбексіз. Деген сияқты формаларда осы етістіктерді түрлендіріңіз. Мына тапсырма, бұл да сіздерге таныс тапсырма, мектеп бағдарламасын қайталау. Асты сызылған сөздердің антонимін қарама қарсы мағынасын тауып, дәптеріңізге жазыңыз. Бірден жазыңыз. Аласа қабырғалы демеңіз, бірден биік қабырғалы. Әрі алғашқы тұрғын емес, антонимін жазыңыз. Қандай тұрғын үй? Кейін пайда болды, кейін емес. Қашан пайда болды? Ежелгі бекініс қала, ежелгі емес қандай? Қарсы мағынасы. Осылайша әрғарай жақсы, аяғы, сирек, төменгі дейтін сөздердің антонимін тауып, сөз тіркестерін құрастырып жазыңыз. Енді мынау аудиторияда орындалған жұптық жұмыс болатын. Сіз өзіңіз жеке орындайсыз бұны. Осы мынау көне ескерткіштер сыр шертеді дейтін тақырыпта әңгіме сұхбат, яғни диалог құрастыруымыз керек. Сұхбат дейміз ғой, біз интервью аламыз, иә, сол интервью сияқты. Сұхбат құрастырыңыз, әңгіме сұхбат. Үш сұрақ, үш немесе төрт сұрақ және оның жауаптары болатын болсын. Хан шатыр ойын сауық орталығы туралы әңгіме, әңгіме құрастыруымыз керек. Бұл Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан үлкен әдемі заманауи ғимарат, білетін шығарсыздар. Осы ғимарат туралы мына кластерді толықтырыңыз. Келесі тапсырма әлемдегі ғажайып ғимараттар тақырыбына хабарлама дайындаңыз. Мына тырнақшаның ішінде көрсетілген тіркесті әлемдегі ғажайып ғимараттар дейтінді интернет жүйесіне салыңыз. Сол кезде көп мәлімет шығады. Сол мәліметтердің ішінен өзіңіз екі ғимаратты, одан да көп таңдауыңызға болады, екі ғимаратты таңдап, сол туралы әңгімелейсіз. Әңгімелеу барысында тек қана оны сипаттап жазбайсыз, оған байланысты өзіңіздің жеке көзқарасыңызды білдіріңіз.
ақпаратты мысалы сипаттап жазу өз алдына бөлек, сіз соған қатысты өзіңіздің көзқарасыңызды, пікіріңізді, эмоцияңызды, бағаңызды білдіріңіз. Мүмкін сіз ол ғимаратта болған шығарсыз, немесе болғыңыз келетін шығар. Соған қатысты өзіңіздің эмоционалды, кәдімгі бағалаушы сипаттағы хабарламаңызды дайындаңыз. Енді үйге тапсырма, көлемді тапсырма беріліп отыр. Мынандай сөздердің мағынасын қараңыз. Бұлардың барлығы осы сәулет құрылыс өнеріне жалпы естіп жүрген шығарсыздар, дизайн саласында, иә? Арт деко, постмодернизм, хай-тек деген, әсіресе модерн дегенді естіп жүрген шығарсыздар. Бұл барлық дизайн, киім дизайны болсын, жиһаз дизайны болсын, құрылыс дизайны болсын, осы осындай салада қолданылатын терминдер, жалпы өнер саласында, сурет өнерінде де қолданылады кейде. Осыған байланысты, осы терминдерді біз алдында termin.com.kz дейтін сайтпен жұмыс жасағанымыз естеріңізде шығар. Сол termin.com.kz сайтынан немесе сөз терминологиялық сөздіктен осы сөздердің мағынасын қарап, түсіндірмесін жазып алыңыз. Содан кейін өзіңізге таныс ғимараттардан, өзіңіздің қалаңызда орналасқан ғимараттардан осы стильдің қайсысын байқадыңыз деген сұраққа жазбаша жауап беріп, Платонс бойынша салып жіберіңіздер. Бүгінгі тапсырма бойынша осы. Егер қосымша сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, хабарласып сұрауларыңызға болады. Менің электронды поштамды білесіздер. Платонов жүйесіне де жазуларыңызға болады. Сабақты тыңдағандарыңызға, көргеніңізге рахмет. Сабақ аяқталды. Сау болыңыз.